өткен аптада назарбаев университеті дербес білім беру мекемесінің президенті шигео Кацу елбасының қабылдауында болды сол кездесуде алматы қаласында университеттің жасанды интеллект кампусы ашылатына, қазіргі таңда шетелдік компаниялармен келіссөздер жүріп жатқандығы туралы айтылған еді былтыр аймақтағы маңдайалды оқу орнының құрылғанына 10 жыл толды алдағы меже үздік 200 білім ордасының санатына ену жеті күн тілшісі күнсая құрмет назарбаев университетінің президенті шигео касуды әңгімеге тартты сұхбатқа назар аударайық назарбаев университеті 11 жылдан бері жұмыс істеп келеді университеттің негізгі жетістіктері қандай? Қазарбаев университеттің негізін қалаушы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев әрқашан адами капиталдың дамуына үлкен мән берді қазақстан табиғи ресурстарға бай ауыл шаруашылығы мүмкіндігі ауқымды елі дегенмен оның негізгі байлығы адам капиталы болды және осылай болып қала да береді тәуелсіздіктің алғашқы күнінен бастап елбасы сапалы білім беруді бірінші кезекке қойды осы ретте қазақстанда қолға алынған алғашқы білім жобасы болашақ бағдарламасы еді бірақ қазақстан өз жастарын үнемі шетелге тұрақты түрде жібере алмайтынын түсінді сондықтан назарбаев университеті сияқты оқу орнын құру туралы шешім қабылданды бұл қазақстандықтарға мемлекеттен шықпай ақ жоғары сапалы білім алуға мүмкіндік берді бұл біздің алғашқы жетістігіміз болатын екіншісі студенттерді қабылдаудағы біздің ұстанымымыз біз меритократия қағидаттарын қатаң сақтаймыз яғни университетке түрлі құйтырқы әрекеттерге бармай тек жалпы негізде ғана түсуге болады бізде табыс деңгейі әртүрлі студенттер оқиды халық арасында Назарбаев университетінде оқу үшін ауқатты отбасынан болу керек деген аңыз бар бұл мүлдем олай емес бізде шағын қалалар мен ауылдардан да жастар келіп оқиды біздің үшінші жетістігіміз академиялық еркіндік пен институционалдық автономия бұл да университеттің негізін қалаған нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың ұстанымы болатын академиялық еркіндік пен университеттің автономиясы заңмен бекітілген мұның ғылымның дамуына сөзсіз оң әсері бар әр табыстың өз формуласы болады назарбаев университетінің табысының сыры неде ең алдымен біздің бар жетістігіміз университеттің негізін қалаушының жан жақты қолдауының арқасы дер едім соның нәтижесінде университет ғылыми зерттеулерді дамыту үшін қажетті ресурстармен қамтамасыз етілді ал жоғары білімнің сапасын анықтайтын да осы зерттеулер біздің жетістігімізде студенттеріміз бен түлектеріміз де маңызды рөл атқарады себебі олардың бойында біздің құндылықтарымыз бар көбісі назарбаев университетінде шетелдік профессорлардың көптігінен онда білім алудың құны қымбат деген пікір айтады осынша профессорлық құрам өз өзін ақтап жүр деп айта аласыз ба өте жақсы сұрақ назарбаев университетінің мақсаты болашақ бағдарламасы шеңберінде берілетін білімнен кем түспейтін білім беру егер салыстыра айтсақ назарбаев университетінің 5800 түлегі бар ал дәл қазір 6800 студент білім алып жүр егер бәрін қосып айтар болсақ осы аралықта назарбаев университетін шамамен 13 мүн, ал болашақ бағдарламасын 15 бес шамасындаға жас тәмамдап бітірді әрі оқып жатыр ал шығын тұрғысынан келер болсақ назарбаев университетінде бір студентті оқыту ақшытағы жалпы оқу шығындарының үштен бір бөлігіне ал ұлыбритания немесе австралиядағы шығындардың жартысына тең онымен қоса білім сапасы олардан осал емес әрине бізде оқу өзге қазақстандық университеттермен салыстырғанда қымбатырақ бірақ біздің профессорлық оқытушылық құрамыз негізінен шетелдік профессорлар әлемдік деңгейдегі зерттеу жоғарғы оқу орны болу үшін мұндай шарт қажет әрине біз жергілікті кадрлардың дамуына да мән береміз университеттің алдағы жылдарға арналған жоспары қандай алдағы он жылдыққа арналған мақсаттары айқын ба? Oh, many, many Біздің жоспарымыз көп 2030 жылға қарай біз ресми түрде әлемге тиімділігі жоғары зерттеу университеті ретінде танылғымыз келеді сондықтан біз білім беру саласындағы ең беделді times higher education рейтинг агенттігімен жұмыс істейміз сондай ақ жоспарымызда әлемдегі ең үздік 200 университеттің қатарына ену де бар әлемнің көптеген елдері жоғары білім мен зерттеулер экономикалық және әлеуметтік өсімнің қозғаушы күшегенін түсінді сондықтан барлығы зерттеу университеттеріне үлкен көлемде қаржы құя бастады демек бәсекелестік күшейді сондай ақ біз қоғамға назарбаев университетіне салынған инвестициялар өз өзін ақтайтынын халықаралық аренада да қазақстандық жаңа идея мен білімнің орталығына айналғанын көрсеткіміз келеді тағы бір өршіл мақсат Қазақстанда жақанға ғылымның инновациялық жаңа өзегі ретінде танылту сондықтан да біз назарбаев университетінің инновациялық эко жүйесіне инвестиция салып қуатын арттырып жатырмыз біз сондай алматыда жасанды интеллект кампусын құруды жоспарлап отырмыз соңғы уақытта білім және ғылым министрлігі біздің жас әріптестерімізді әсіресе аспирантураны бітірген мамандарды елдегі университеттердің жетекшісі етіп сенім білдіріп тағайындап жатыр бұл бізді қатты қуантады біз үшін бұл назарбаев университетінің днқ сын басқа жерге көшірудің бір тәсілі So, device... елдегі ең озық оқу орнының жетекшісі ретінде қазақстандық жастарға қандай кеңес берер people... Бір өкінетін тұс қазақстанның жастары әлем жастары пандемияның қиындықтарымен бетпе бет келді оның салдарынан туындаған қиындықтарды бастан өткерді бұл тек онлайн оқуға ғана қатысты емес олар достарынан оқшауланды профессорлармен байланыс үзілді мен бүгінгі жастарға осы төзімділік үшін рахметімді айтқым келеді бұл қиындықтар оларды керісінше ширата түсті деп ойлаймын бір сенім кейде жеткіліксіз сондықтан батыл болу керек әрекет етуден қорықпасын және өмірдің әр сәтінен ләззат алуды ұмытпаңыз кішіпейіл болыңыз өзгелерге құрметпен ғыраңыз. Өте құнды әрі қажет кеңес көп рахмет Қүрі. Қүрі. сәттілік